Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Отырар телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей халық пен билік бағдарламасы. Біз өздеріңізбен кездескенімізге өте қуаныштымыз. Демалыс күндеріңіз сәтті өткен болар. Студияда әріптесім Шүддин Саидов және мен Жанерке Құмар. Бізбен бірге болыңыз. Традиционно вечерний эфир телеканала УТРАР продолжает программу «Народ и власть». Уважаемые телезрители, как всегда, с вами в главной студии телекомпании УТРАР моя коллега Жанерке Хумар, я Шүддин Саидов. Здравствуйте. Құрметті көрермен, студия қонағымен танысып болыңыздар. Бізде қонақта Шымкент қаласы, қалалық орта сапаны бақылау басқармасы, газ техникалық инспекция бөлімінің басшысы Асылжан Жанаев келіп отыр. Қош келдіңіз. Қош келдім. Уважаемые телезрители, как мы анонсировали, у нас сегодня в гостях Асылжан Жанаев, он же руководитель газотехнической инспекции управления ГАЗКО по городу Шымкент. Если у вас есть вопросы касательно безопасности подключения газотехники и вообще природного газа, звоните к нам в студию 214450, номера телефона вы видите на экране своих телевизоров. Мы сейчас вещаем в прямом эфире на официальном аккаунте в Инстаграм. Там тоже можете оставлять свои комментарии, мы обязательно адресуем их нашему спикеру. Мы вас приветствуем в нашей студии. Құрметті көрермен, егер студия қонағына қояр сауалыңыз болса, 21-44-50 біздің тікелей байланыс телефон номеріміз, хабарласыңыздар. Газ қосу, оны жаңаға газға байланысты тағда қандай сұрақтарыңыз болса, біз қабылдаймыз. 21-44-50 біздің тікелей байланыс телефон номеріміз. Инстаграмда ресми парақшамызда тікелей шығарылымда отырмыз. Ол жаққа да комментарий ретінде сұрақтарыңыз жазып қалдырыңыздар. Экранда көрсетілген WhatsApp номеріне хабарлама жазып, немесе қоңырау шалу арқылы бізбен байланысқа шыға алатындарыңызды айта кетейін. Тағы да қош келдіңіз дейміз. Жалпы газ техникалық инспекциясы бөлімінің негізгі қызметіне тоқталсақ. Саламатсыздар, Шымкент қаласының тұрғындары. Газ техника инспекция бөлімі 2020 жылдың 93-ші желтоқсанында Шымкент қаласында ашылған болатын. Қазіргі таңда 2 жылға жуық жұмыс атқаруда. Негізгі міндеті тұрмыстық және коммуналдық тұрмыстық газды пайдалануда тұтынушылар қауіпсіздік талаптарын сақтау бойынша біздің бөлім мемлекеттік қадағалау жасаймыз. Бірінші міндеті. Екінші бағытын айтатын болсақ, мақсаты қандай, немен айналысады? Екінші бағыты мемлекет әлеуметтік инфрақұрылымдар объектілер салуда Шымкент қаласы бойынша. Біз мемлекеттік госуслуға дейді, мемлекеттік қызмет көрсетеміз, соған келісім береміз, екінші бағыты. Үшінші бағыты, Шымкент қаласында өте көптеп, ешқандай газ көшедегі жер асты газ құбырларының иесін рұқсатынсыз, көп құрылыс мекемелері рұқсатсыз жер қазу жұмыстар барысында газ құбырларын үзіп жатыр, соң салдарынан өте көп абоненттер деп айтамыз, газ тұтынушылар газсыз қалуда. Соған байланысы Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексте қаралғандай 305-ші бап бойынша біз айыппұл штраф саламыз. Айыппұл саламыз сол заң бұзған мекемелерге. 305-ші бап бойынша. 306-ші бап бойынша әрбір тұтынушы қауіпсіздік талаптарын сақтауға міндетті. Қазақстан Республикасының газ және газбен жабдықтау заңының 19-ші бабында көрсетілген әрбір газ пайдаланушы өзінің газ жабдығына техникалық жарамды күйде болуға міндетті. Және де үйшілік қызмет көрсету мекемелерімен келісім шартқа тұруға міндетті. Ол үйшілік қызмет көрсету мекемелеріне тоқталатын болсақ, қазіргі таңда 29 мекеме аттестаттан өткен лицензиясы бар. Соның ішінде біздің талдау жасауымыздың нәтижесінде нақты Шымкент қаласында 13 мекеме жұмыс істейді. Сол мекемелер бір жылға бағана қызмет көрсетуге ақысын төлейді, ақшасын. Сол мекемелер бір жыл бойы сол газ тұтынушы, жеке үй болсын тұрғын үй тұтынушыларына, газ тұтынушы адамдарға қызмет көрсетеді. Олар мамандар, именно сол газ саласының білікті мамандары, ол сол салада жұмыс істейтін, аттестаттан өткен, сондай мекемелермен тұруға міндетті тұтынушы. Егерде газ оқыс оқиға болған жағдайда, газ улану фактілері болған жағдайда,
заңда көрсетілген әрбір тұтынушы өзі жауапты болып табылады, міндетті. Жаңа айттыңыз ғой бір сөзіңізде, егер жаңағы талапқа сай болмаса, рұқсат алмаса, айыппұл саламыз деп, иә? Бұндай жағдай құқық бұзушылық жиі кездесіп тұра ма біздің қалада? Қазір соны қосымша айтып кетейін. Шымкент жалпы Қазақстанда әлі ол жоба жасалған жоқ. Шымкент қаласында бірінші болып Шымкент қаласы прокуратурасымен қызметке прокуратура мекемесімен бірлесіп осыдан 3 ай бұрын біз дөңгелек үстел өткіздік. Бұған дейінгі кезде газ құбырын үзет, газ құбырын иесі бізде Қазтрансгаз, сосын ЖКХ дейміз басқармасы, ол энергетика инфрақұрылым дамыту басқармасы, және де жеке тұлғалар. Сол мекемелердің, сол газдың иесінің, газ құбырының иесінсіз, келісімінсіз рұқсатын алмай, құрылыс мекемесінің қызметкерлері жер қазу, құрылыс жұмыстарын жүргізу кезде қазады да, көп тұрғындар, абоненттер газсыз қалып жатады. Соны тек қана Қазтрансгаз болса, газ құбырының иесі, Қазтрансгазға келтірілген шығынды, потеря газ дейді, шыққан ауаға кеткен газын есептеп береді Қазтрансгаз, соны төлейді, сосын бүлдірілген газ құбырын қайтадан жалғайды, кететін. Бірақ тұтынушылар, сол абоненттер, маңайдағы, например, микроян, нұрсат дейік, олардың газ бір күн, екі күн ана қалпына келтіру бастанетін жұмыстарын жасаған кезде, олар бір күн, екі күн газсыз отыратын. Ол бойынша ешқандай жауап кершілік жоқ еді. Қазір осы екі айдан бастап, біз жаңа проект жобаны қолға алып, прокуратурамен бірлесіп, қазіргі таңда жеке және заңды 12 мекемеге біз айыппұл салдық. Қазіргі таңда. Қазір мен айта салайын. Шымкент қаласының аумағында әлеуметтік инфрақұрылымға жататын газ тарату жүйелерін объектілері бар. Ұйымның келісімінсіз газ құбырын күзет аймақтарын бүлдірген 12 жеке және заңды тұлғаға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 305-ші бабына сәйкес айыппұл салынған. Жалпы 95 айлық есептік көрсеткіш теңгеге шаққанда 290 985 теңге. Ол 7 тәуліктің ішінде өтелу керек. Иә, 7 тәуліктің ішінде бізге төледі осы 12 мекеме. Сол себепті аз 50%-мен. Бұл мекемелерге жаңағы қайта-қайта айыппұл салынса, бір емес бірнеше рет, қайта-қайта құқық бұзса олар... Қазіргі біздің неміз бойынша, практикамыз бойынша олай әлі кездеспеді. Бізде басқа да... Қандай шара қолданылады? Ол жағын қарастырылған жоқ. Біз мына жобаны бірінші рет алдық. Қазір қайталанса, қайталанып осы айыппұлдарды сала беретін боламыз. Бұл жерде бізде тағы да не бар? Біздің басқармада тағы да құрылыс инспекциясы деген бар. Бұл жерде тағы да сол кісілер құрылыс жағынан заң бұзған жағдайда, ол кісілер де өздерінің тарапынан айыппұл салады. Уважаемые телезрители, если у вас есть вопросы, задавайте. Мы обязательно постараемся на все ваши вопросы ответить. Скажите, пожалуйста, на сегодняшний день, Аслыжан Мырза, смотрите, какие компании, вообще деятельность каких компаний вот, нарушают законы? Например, если возле многоэтажки перерыли все, и подача голубого топлива затруднена, куда нужно обращаться? И есть ли вообще смысл обращаться? Потому что когда обращаются, то дождаться невозможно, чтобы приехали. Многие на это жалуются. Никуда не надо обращаться, потому что сразу, если отключается газ, да. У нас Казтрансгаз есть компания, сразу реагирует. Аварийная служба есть у них. Сразу выезжает, актирует. Какая работа у вас? Информация готовит. Потом... Какая у вас работа и как она налажена? Қазақша айта берем. Я не знаю. Газ құбырын үзген кезде бірінші Қазтрансгаз мекемесіне сигнал түседі. Сол жерден ол кісілер аварийная служба дейді, бригадасымен келеді. Авариялық диспетчер служба қызмет көрсету. Келіп, сол жерде
болған оқиғаны қарап, актіге түзет, технический акт жасайды, информация жинайды, сосын құқық бұзылған тұлғаға, тұлғадан түсініктеме алады, кепілдік несін, түсініктемесін қолхатын алады, құжаттарын жинайды, барлық құжаттарын жинап, бізге, яғни біздің басқармаға хат жолдайды. Хат жолдайды материалмен. Ары қарай біз өзімізге қабылдалып, бізде әкімшілік кодексте жазылған 802 бап. Әкімшілік кодексінің әкімшілік қозғау бойынша себептер деген ол жерде 802 бапта көрсетілген. Егер құқық қорғау органдары немесе правоохранительный орган құқық қорғау немесе әлеуметтік желілерге салған жағдайда немесе штраф салынған Қазтрансгаз мекемесінен сондай мекемелерден бізге хат түскен жағдайда фото, видео материалдармен дәлелде бізге хат түседі. Рахмет. Сонымен қарайтын боламыз. Бізде телефонный звонок бар. Слушаем вас. Здравствуйте. Саламат. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз. Иә. Айта беріңіз. Мысалы, мынадай бір сұрақ бар да. Менде газ 2 точка деп кезінде кірісіп қойған үйге. Соны 4 точка деп қайтадан істеуге бола ма? Қаншалықты ауырлық түседі? Қандай документтер жинаймыз? 2 точкада 4 точка болсам. Ол бола ма, болмай ма сондай вариант жасауға? Рахмет. Бұл жерде біздің құзыретімізге кірмейді, бірақ айта кетейін. Бұл Қазтрансгаз мекемесі, монополист бізде толқы Қазтрансгаз мекемесі ғана рұқсат береді. Техусловия дейді, сол мекемеге барып, арыз жазып, сосын өзінің талаптары бар бана. Алтылық дейді, 12-лік дейді, шотчик соған байланысты, объем площадьқа байланысты, ары қарай Қазтрансгаз мекемесінен жауап та алады. Мына жерде телефон звонок. Тағы да қоңырау бар екен. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді. Здравствуйте. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Слушаем вас. Я обращаюсь к приглашенному гостю. Так. Вы слушаете, когда выступает президент? Он сначала говорит на казахском языке, а потом говорит на русском. Валентина Георгиевна, подождите секундочку. Так, это уже лишнее. Вы, Валентина Георгиевна, вы, пожалуйста, послушайте. У нас сначала информация идет на казахском, потом уже на русском. Не нужно здесь возмущаться. Вот конкретно по делу, пожалуйста. Тогда сұрақ келген екен, сәлеметсіздер ме, достық мөлтек ауданының тұрғынымын, частный газды пайдаланып отырмын, мемлекетке өтуге тағы да төлем жасаймыз ба депті. Жақсы, мен жауап берейін. Тоже біздің құзырымызға кірмейді, бірақ мен қосымша айтайын. Біз қауіпсіздік талаптарын сақтау бойынша мемлекет қадағалау жасаймыз. Бұл кісін айтатын болсақ, көбінде кезінде көп мөлтік аудандар бізде жаңадан салынған кезде үйлер өздері жеке тұрғындар мемлекеттің газ құбыры келмей жатып, мемлекеттің газ құбыры бәрі шоғырланған кезде тұрғындар тартылып. Сол кезде көбісі ертеректе көшіп келген кісілер жеке өздері жердің үстінен газ тартып алады өздерінің қалтасының ақшаларымен. Ал сосын мемлекеттің газ құбыры келген кезде уже үйінің қасындағы газ құбырға әркім өзі қалтасынан ақша шығарып, оны Қазтрансгазбен час және лицензиясы алған жеке мекемелер бар. Монтажын жұмыс істейді, газ құбырын тартып береді, ары қарай рұқсатын Қазтрансгаздан алады. Ол түсінікті. Телефонный звонок слушаем. Құжаттарын Қазтрансгаз арқылы заңдастырады. Потому что вы говорите, Валентина Георгиевна, не по делу. Многих людей от угарного газа погибают люди.
вас есть газосигнализатор? Ответьте на вопрос, почему плохо идет газ? У вас есть газосигнализатор дома? Что? Газосигнализатор есть дома? Нет, конечно. А? Нет, нет. Почему? Обязательно. Газосигнализатор обязательно. Ну пусть вам ваши дети купят. Вы знаете, я все время дома и слежу за газом. Я еще раз вам говорю. Вот я стояла на кухне, а нет, все понятно. Понятно. Почему спрашивают, газ идет? Тут давление падает. Низко. Это не ваш компьютер. Куда обращаться нужно? Это Казтрансгаз. Там городской сеть деген не бар, мекеме, өздерінің ішінде, қалалық я сеть. Да, а вот касательно газосигнализаторов, кому обращаться? Газосигнализатор каждый потребитель сами купит. Ну, обязан это. Это обязан? Да, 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 потому что, например, дома дети неправильно, например, включил. Да, а скажите, сразу сигнал сработает и быстро реагирует. Уважаемая Валентина Георгиевна, пожалуйста, приобретите газосигнализатор. Вы это можете, недорого. Вы можете позвонить по номеру 109, там вам пояснят, где это сделать, и обязательно приобретите его. И вопрос такой, скажите, пожалуйста, сейчас многие зрители жалуются на то, что приходят непонятные люди, которые представляются там представителями разных каких-то компаний, Казтрансгаза и так далее, и просят заключать с ними договор. Вот, хотя, ну и если, например, есть такие люди, которые заключили договор, а услуг как таковых не оказывают, вот, кто может прийти и могут ли насильно заставить подписать, ну, в смысле, заставить подписать договор? Нет, не может. Нас заставляет никто не может, но отключает только Казтрансгаз. Угу. Остальные частные компании, нет, они не обязаны люди? У них нету такой полномочия отключить или проверять. Они могут предлагать услуга. А если они, например, в формах Казтрансгаз, там, корочку должны показывать, что-то должны им делать? У Казтрансгаза работника есть служебное удостоверение. Угу. Давайте еще один телефонный звонок примем. Слушаем вас. Здравствуйте. Так ответили уже вам на вопрос. Валентина Георгиевна, можно минуточку? Так, Валентина Георгиевна, кто такая, что вы? Вам нужно позвонить по номеру 109. Звоните с рабочего телефона, с домашнего телефона, тоже звонок бесплатный. А гость наш сегодня не может ответить на этот вопрос, так как это не входит в его перечень работы. Вот, это компания Казтрансгаз. Вам нужно туда позвонить и узнать, вот, почему давление газа у вас падает. Это первое. Второе. Наш гость тоже сейчас говорит, что вам нужно приобрести газосигнализатор. Как его приобрести? Вы можете обратиться в какой-нибудь специализированный магазин, их у нас много, или также обратиться в компанию Казтрансгаз, и правильно говорю? Да, да. Да, и там вам уже подскажут и даже принесут, могут принести газосигнализатор. Он обязателен, чтобы смотреть о том, идет ли у вас, есть ли у вас утечка голубого топлива или нет. Это второе. Если третье. Идет утечка, тогда 104. Вот, аварийная служба надо. Либо 104, Валентина Георгиевна, чтобы вы могли позвонить, это аварийный номер, чтобы вы могли позвонить и разъяснить свою проблему. И последний, Валентина Георгиевна, когда вы звоните, я не знаю, наверное, это бесполезно сейчас говорить, пожалуйста, слушайте вопросы от нас тоже. Мы же не просто так, не ради каприза вам задаем вопрос. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді? Алло. Айта беріңіз сұрағыңызды. Отырау телевидение? Конечно. Прямой эфир? Так точно. Я айта беріңіз сұрағыңызды. Я могу задать вопрос? Так вы в эфире задавайте. Я хочу сказать, все вот эти есть, облгаз, энергопоток,
воду. Надо все отдать в государственные руки, чтобы государство командовало. Эти частники командуют, все повышают и повышают, повышают. Беспредел. Завтра будут президентские выборы, я это скажу. Понимаете, государство должно контролировать. Чтобы они больше не повышали. Хорошо. Поняли, да? Хорошо. Тогда здоров, будь спокойно. Есть у вас еще вопрос? Все, спасибо. Рахмет, хабарласқаныңызға. Сұрақ келген екен. Біздің көшеде екі күн бұрын өтешка болып жатыр деп өшірген. Кейін қосылды. Сонда сыртқа шыққан шығын тұрғындар төлей ма дейді. Шығында. Бұл сұрақ тоже. Тағы да бізге емес, бірақ ол сұраққа Костромская мекемесіне. Құзыретінде. Ну, вы передадите им? Біз сұрақты. Жақсы, жақсы. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Вы не ответили на вопрос, почему нет газа? Обратитесь в Кастрансгаз. Валентина Георгиевна. Почему нет газа? Так вы дайте ответить. Сендерде бар ма газ? Жанерке. Үйде бар ма газ? Сізде бар ма газ? Менде жоқ, тоқпен. А, тоқпен. Газ есть? Уважаемая Валентина Георгиевна, пожалуйста, конкретный вопрос. Қосымша айтып кетсем бола ма? Я айтып кетсем бұл кісіге. Келі біз водуға дейді, внутренний дамудың газы. Жіберсеңіз, иә? Газы оборудованы дейді, ол жерде қазіргі таңда біз басқарманың жұмысының нәтижесінде осы 2022 жылдың қаңтар айынан бастап онлайн келісім шартқа тұра алады. Әрбір тұтынушы үйінен шықпай. Сіз айтып отырсыз ғой, бағана сұрақ қойдыңыз. Әрбір өте көп мекемелер бар. Қазтрансгаз мекемесінің атын жамылып келіп ақша сұрап келісім шартқа тұрып, сол себепті тұрғындар өте көп бізге арыздар түсірген. Бағана қандай мекемені нақты тұруға болатын туралы біз Айшымкент, Google-дан Айшымкент сайтына кіретін болса, Айшымкентке сол жерде онлайн келісім шарт деген, ол жерде Айшымкент, ары қарай қалалық қызметтермен сервистер, одан кейінгі стрелка, тұрғын үйлермен коммуналдық шаруашылық деген, ары қарай уже осы коммуналдық тұрмыстық және тұрмыстық тұтынушылармен газ тұтыну жүйелерін газ айналымына техника қызмет көрсетуге арналған шарт. Үйішілік газ жағына техника қызмет көрсету үш мекеленің бірін таңдай алады. Әрбір тұтынушы газ және газбен жабықта туралы заңында келісім шартқа тұрған міндетті және өзінің газ жабдығын жарамды, техникалық жарамды күйде ұстауға міндеттелген. Және де егер де оқыс оқиға болған жағдайда әрбір газ алушы, газ тұтынушы өзі жауап береді. Сол бойынша, егер осы келісім шартқа тұрмаған жағдайда үйшілік қызметке және де қауіпсіздік талаптарын бұзған жағдайда, біз сол тұтынушыға мемлекет қадағалау жасап, айыппұл салатын боламыз. Айтыңызшы, мемлекеттік қызметтер бойынша қандай объектілерге рұқсат беріледі? Бағана айтып өткен, ол нақтылап айтатын болсақ, бізде әлеуметтік инфрақұрылымдарды салуға, оның ішінде именно әлеуметтік инфрақұрылымдар, әлеуметтік мәдени мақсаттағы объектілер, спорттық кешендер, қоғамдық орындар, және де халыққа қызмет көрсететін орындар, адамдар бос уақытын өткізетін, осындай адамдар көп жұмыс жасайтын, осындай орындарға әлеуметтік инфрақұрылымдар деп айтылады. Және де оның ішінде әлеуметтік инфрақұрылым объектілер, қауіпті өндірістік объектілер салуға, жаңғыртуға, кеңейтуге, реконструкция жасауға, консервациялауға және жоюға арналған жобалық құжаттамаларын бізбен келісуге өтініш тастайды. Біз оны 15 күн ішінде қараймыз. Қазіргі таңда бізге 15 өтініш келіп түсті. Оның 9-ына біз келісім бердік, заң талаптарына сәйкес азамат қорғау заңына сәйкес 79-шы бабында көрсетілген әрбір
өтініш берушінің бағана заңға сәйкес келген жағдайда біз келісім береміз. Қазіргі таңда 15 түсті, оның 9-ына біз келісім бердік, қалған 3-ін қайтардық, дұрыс құжаттар дұрыс болмаған 3-інен біз бас тарттық. Заң сәйкес, талаптарына сәйкес келмегендіктен. Тағы да сұрақ келгендіктен, біз Жалын тұрғын алабының тұрғынымыз, Шарбақты көшесі дейді. Бізде газ қысымы өте төмен. Газтрансқа барсақ, сендердікі жекеменшік фирмасыздар дейді. Не істесек болады, әлде жауап күтіп отырмыз сіздерден депті. Толқы Қазтрансгаз мекемесімен сөйлесу керек, сол мекеменің құзыретіндегі. Біз құзыретімізге кірмейді. Оларға басы жекеменшік деген ғой. Жекеменшіктен шығу керек, онда болса сөйтіп. Қазтрансгазға, Қазтрансгаздың қалалық газ құбырларына, желісіне өту керек, ауыстыру керек. Қоңырау бар екен. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді. Здравствуйте, слушаем вас. Это утро? Да, говорите, слушаем вас. Можно вопрос задать? Да, конечно. Когда дадут газ на дачке Кайнар-Булак? Вопрос не помню. Как? Когда? Кайнар-Булак-то газ қашан қосылады деді. О, энергетика және инфрақұрылым басқармасы. Да, уважаемые телезрители, сегодня немного. Да, сегодня немного тема не та. Мы говорим о профилактике подключение голубого топлива, но обязательно в течение этой недели у нас будут представители ЖКХ, которые на этот вопрос ответят. Но, поясню, в предыдущих эфирах глава ЖКХ, он говорил, что в 2023 году мы надеемся, что работы все завершатся. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте. Алло, саламатсыз. Алло, адамға сұрақ қояйын деме. Қоя беріңіз, тыңдап отырмыз сізді. Енді болсаңыздар, мен Ақжайық шағын ауданынамын. Ақжайық, Иә, Мөлтек ауданы. Бізде Қаламбаев көшесіне кіретін жерде шырпы 200 по деген бар. Содан бізге осыдан 2 жыл бұрын біз бірінші частный дүкен, содан кейін астынан, жердің астынан шырпыға жалғатты 90 мың мәлесе жинап алып ақшаны. Үйтуда қазір шырпыға сендер частный жылдар өздерің қарайды деп өзің істедік. Бізге айтады ана төбедегі тұрман өздерін краскілейіңдер. Біз қалай 4 метр 5 метр жерге краскілейміз. Содан кейін жыл сайын бізден 50 мың ақша жинап бересіңдер. Немесе газды төмен түсіріп тастайды, или жаңағы давление түсіріп тастайды, ақша жинамасаң қосылып тастайды дейді. Сол дұрыс па, дұрыс емес па? Ол не үшін жинайды ақшаны? Білмеймін, договорға сендер частный жұмыстар. Жақсы сұрақ. Өзінің көшеде, сонда Қаламбаевта уақытында шырпы әр үйге сағат жәшік қойылмаған. Халық не үшін күнәлі? Түсінікті, рахмет сұрағыңызға. Бұл сұраққа түсіндім, түсінікті сұрақ. Бұл жерде енді айтып өткенде көп шағын мөлтек аудандар жаңадан салынған кезде рұқсат етілген, бізде рұқсат етілген көп сол газ құбырларын тарту бойынша жеке частный дейді ғой, мекемелер лицензиясы бар сол кісілер өздері газ құбырларын өз ақшаларымен тартып алған. Көп мемлекеттің газ құбырлы келмей жатып, сол мекеме газ құбырының иелері өздерінің ақшаларын шығару үшін осылай халыққа шығын кеткен шығыны бойынша ол ондай сұрақ, сұрақтар өте көп, өйткені олар өз ақшасымен шығарып алды ғой. Газ құбырын тартты. Бұл кісілер Қазтрансгазбен Қазтрансгаз мекемесімен сол мекемелермен шешу керек. Түсінікті. Бұл сұрақта сіздердің құзырыңызға кірмейді, иә? Рахмет. Оқыдым мен. Все? Рахмет. Бізге берілген уақытта мәресіне жеткен екен, сөз соңында айтарыңыз болса. Сөз соңында бір телефон қабылдалы. Слушаем, здравствуйте. Уважаемые ведущие, скажите на русском языке мне, что он ответил, этот гость умный. Я же вам объяснил. Он ответил, временное это явление, или это будет постоянно, включение-отключение, включение-отключение. Ответьте мне на русском языке. Если он не уважает президента,
Колсон. Ответили. Отвечаем еще раз. Позвоните, пожалуйста, по номеру 104. 104. Позвоните по этому номеру, и вам там всю информацию предоставят. Сызги, Рахмет, что пришли. И время нашего эфира подходит к концу. Рахмет. Жақсы, да? Сөз соңдайтарыңыз болса. Сөз біздің басқармамен өте көп аудандық төтенше жағдайлар басқармасы және Қазтрансгаз мекемесінің қызметкерлері және волонтерлармен бірлесіп біз ай сайын, апта сайын түсіндіру профилактикалық жұмыстарын өте көптеп жүргізудеміз. Бұқаралық ақпарат құралдарынан мен бірлесіп қауіпсіздік әрбір Шымкент қаласы тұрғындарына айтатын әрбір тұтынушы, газ алушы қауіпсіздік талаптарын сақтаңыздар, үй ішілік қызмет көрсету мекемелеріне тұрыңыздар. Жақындарыңызға қамқор болыңыздар, газға деген жауапкершіліктеріңізді арттырыңыздар. Рахмет. Уақыт бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз, жұмыстарыңыздан сәттілік тілейміз. Жақсы, сізге рахмет. Рахмет, сізге спасибо, что пришли.